Сәлеметсіздер ме балалар? Ана тілі сабағы 30-шы сабақ. Бүгінгі тақырыбымыз әліпби. Ең алдымен каналға жазылып алыңдар. Бірінші жаттығу өлеңді түсініп оқы дейді. Әліпби. Әліпбиді біліңдер, онда жүйе қалып бар. Біздің қазақ тілінде 42 әріп бар. Әліпбидің басында А командир тұрады. Басқалары қасында әріп сапын құрады. Ермек Өтетілеуұлы. Әліпби деген не? Әліпби дегеніміз балалар, жазуда қолданылатын әріптердің белгіленген тәртіп бойынша орналасқан жиынтығы, яғни келесі бетке назар аударайық екінші жаттығуға. Міне балалар, кесте тұр. Кестенің ішінде біздің әліпбиіміз, яғни жазуда, сөйлегенде, айтқанда біздің қолданатын әріптеріміз тұр. Осыны әліпби дейді екенбіз балалар. Әліпбидегі дауыссыз дыбыстардың қалай оқылатынын айт дейді. Балалар, бізде дауысты дыбыстар созылып айтылады, ал дауыссыз дыбыстар қысқа ғана айтылады. Мысалы, А бұл дауысты дыбыс қой, біз оны созып айтамыз. Ал Б әрпі дауыссыз дыбыс, сондықтан оны біз қысқа ғана айтамыз. Түсінікті ме балалар? Келесі жаттығуымыз сөздерді тауып, оларды әліпби ретімен жаз. Жұлдызша, айжан, балықшы, тауық, алтын, қасық. Бұларды енді әліпби ретімен, яғни А әрпінен бастап жазатын болсақ, бірінші айжан, алтын, балықшы, жұлдызша, қасық және тауық. Осы ретпен жазамыз балалар. Балалар, сау болыңдар. Каналға жазылып алыңдар.